Бұл фильмнің тақырыбы қазақ отбасындағы тіршілік. Отбасы барлығымыздың жүрегімізге ең жақын сөз. Ол махаббат пен тыныштықтың, мейірім мен жарасымның, қуаныш пен мерекенің мекені. Адам баласының өсіп өнетін алтын ұясы. Сыйластық, жарасым орнаған орта, кішкене ғана отан. Отан отбасынан басталады дегендей, отанды сүю отбасынан басталатыны рас. Себебі отбасы бала тәрбиесінің ең алғашқы баспалдағы болып табылады. Оның ер жетіп, бой жетіп өсуі, бойындағы ең алғашқы адамгершілік қасиеттерінің белгілері отбасында қалыптасады. Барлығымыз білетіндей, біздің ең шынайы байлығымыз ол, әрине біздің отбасымыз. Тек қана бізге отбасы күш пен өзімізге деген сенімділік береді. Өмір сынақтарынан сүрінбей өтуімізге көмектеседі. Ұлттық құндылыққа баулиды. Бір сөзбен айтқанда, отбасы барлық рөлдері бөлініп қойылған қоғамның шағын моделі болып табылады. Қазақы тәрбие дегенде көз алдымызға бесік тербеткен ананың әдейі, немересіне ертек оқыған әже, еңбекке баулыған әке мен атаның бейнесі елестейді. Үлкенге құрмет, кішіге ізет көрсету, адамгершілік қасиеттен айнымау, намысты болу, ұятты білу, ұлтымыздың дәстүрлі тәрбиесіндегі бала кезден бойға сіңуі қажет қасиеттер. Ұяда не көрсең, ұшқанда соны ілесің деген тәмсілді халқымыз текке айтпаса керекті. Талай дана, ғұламалар дүниеге келген қазақ даласында олардың мұндай дәрежеге жетуі отбасындағы тәрбие, ата-ана тәлімінің нәтижесі екенін алға тартамыз. Хакім Абайды үлгі қылғанда, оған әжесі Зеренің берген тәлім тәрбиесі айтылады. Қайсы бір тұлғаны алсақ та, оның қалыптасуына аналарының ықпалы зор болған. Жұртымыздың бірлігі, отанға, халқына деген адалдығы, қасиеттері адамға бала жастан, отбасынан беріледі. Қазақ отбасында дене, еңбек, ақыл-ой, құқықтық, экономикалық, экологиялық, сұлулық тәрбиелері жүргізілген. Қазақ отбасындағы аталған тәрбие түрлерінің жүргізудегі мақсаты жан-жақты жетілген азамат тәрбиелеу болды. Отбасындағы дене тәрбиесінің мақсаты бала денесін дамыту, денсаулығын нығайту, ағзасын шынықтыру, күн тәртібін дұрыс ұйымдастыру мен салауатты өмір салтына тәрбиелеу болды. Қазақ халқы ежелден ұл бала мен қыз баланың тәрбиесін бөліп қараған. Ұлды мал бағуға, отан шабуға, қолөнер шеберлігіне, мал табуға, отбасын асырауға, ал қыз баланы ас пісіруге, кесте тігуге, өрмек тоқу сияқты үй ішінің ішкі жұмыстарына үйрету арқылы экономикалық тәрбиенің көзі болып табылатын үнемшілдікке, тәуекелшілдікке үндеп, сараңдыққа салынып кетуден жирендіріп отырған. Қазақ халқының күнделікті кәсібінде, тұрмыс тіршілігінде төрт түлік мал бағу, аң аулап кәсіп етуді ұйымдастыруында да экономикалық тәрбиенің нышандары айқын аңғарылады. Мәселен, мал өсірсең қой өсір, өнімі оның көлік өсір деп қой малының пайдасының зор екенін ұғындырса, ешкінің өсімталдығымен оның да пайдасы көп екендігін, есің кетсе ешкі жида есіңді жи деп нақты ұғымды кеңестер береді. Тіпті қазақ отбасы балаға ертегі арқылы да экономикалық тәрбие бере білген. Оған мақта қыз бен мысық, ақылды қыз бен тазша, тағы сол сияқты ертегілер мен халық арасында кең тараған қожанасыр туралы әзіл әңгімелерді де экономикалық құбылыстар мен оларды шешудің тиімді жолдарын аңғарамыз. Жеті жарғы заңының бір бабы құн төлеуге арналуы және судың да сұрауы бар деген ата-бабаларымыз. Сол кезеңдегі қазақ теңгелерінің дүниеге келуі оның тек қана сауда айналымы үшін ғана емес, өзінің экономикасын жүргізу жолдарын ерте меңгергендігін де дәлелдейді. Қазақ отбасы тәрбиесінің құралдары дегенде халық ауыз әдебиетін, ұлттық ойындар, айтыс және шешендік сөздерді, ойын-сауықтарды, тағы басқасын айтамыз. Қазақ отбасында жоғарыда аталған тәрбие түрлерін жүзеге асырудағы ежелден қолданып келе жатқан өзіндік әдіс тәсілдері бар. Олар балаларға қайырымды, ізгі қатынас жасау, сыйлау,
адамгершілік сезімдеріне әсер ету, жанама ықпал жасау, құлықтық қолдау, өзіне деген сенімін нығайту, сенім арту, наразылық білдіру, тыю, айыптау, бұйыру, еркелікте кінәсін мойындату, түсіндіру, мысал келтіру, үлгі-өнеге, ғибрат айтуды есептейміз. Қазақ отбасында баланың ерте есеюіне көп көңіл бөлген. Оны жүзеге асыруда үлгі-өнеге көрсету, жауапкершілікке арту әдістері шебер пайдаланған. Баланы ерте жастан-ақ жауапты әрекетке тартып отырған. Мысалы, 5 жастан атқа мінгізіп бәйгеге қосу, қозы баққызу, үлкендердің дауларын шешу, келіссөздер жүргізу, тағы сол сияқты жауапты істерге бірге ертіп жүрген. Қазақ отбасы тәрбиесінде өзіндік ерекшеліктер қатарына жататын әдіс-тәсілдердің бірі бұл тұспалдап айту арқылы шешендікке баулу. Сонымен қатар тұспалдап сөйлеуді сыйластықтың керемет бір үлгісі деуге болады. Өйткені ол белгілі біреуге қадап, айыбын бетіне басып айтылмайды. Бала алғаш өзіне еркелетіп, тұспалдап айтылған мазақтамалар арқылы зеректікке, тапқырлыққа жаттықса, өсе келе өзіндік шығармашылық танытатын болған. Ол үшін қазақ отбасында даярлық ерте жастан жүргізілген. Мәселен, үйге қонақ келгенде алдымен қонаққа арнап, балаларға өлең, тақпақ, жұмбақ, жаңылтпақ айтқызатын болған. Сондай-ақ қазақ отбасы тәрбиесінде ғасырлар бойы қалыптасқан, ұрпақтан ұрпаққа жалғасып келе жатқан отбасы мүшелерінің қатынасының маңызы зор. Қазақ халқының отбасы тәрбиесіндегі өзіне тән жарасымдылықтың бір ұшы олардың жасы кішісінің үлкеніне сен деп сөйлемеуі, алдын кесіп өтпеуі, үлкен тұрып кішінің, әке тұрып ұлдың, шеше тұрып қыздың орынсыз сөйлемеуінде деп есептемейміз. Және қазақ отбасындағы бала тәрбиесін ұл тәрбиесі, қыз тәрбиесі деп жеке-жеке мән беріп қарастыруда да оның өзіндік ерекшеліктерінің ішіндегі маңыздысының бірі. Үлкенді құрметтеу отбасы мүшелерінің бір-бірінің тәрбиесіне жауапкершілік, борыштылық, адамгершілік сезімдерін туғызған.